Ұлттық банк базалық мөлшерлемені 16,5%-дан 16%-ға дейін төмендетті. Бұл шешім инфляциялық процестердің оң динамикасы ескерле отырып қабылданған. Бірақ әзірге мөлшерлеме тұрақты түрде бәсеңдейді деп айтуға ерте, өйткені инфляциялық күтулер бір шама баяулағанмен әлде жоғары қалпында сақталып отыр. Ұлттық банк біртінде базалық мөлшерлемені төмендете бастады. Сөйтіп, соңғы 2 ай ішінде ставка 16,75%-дан 16%-ға дейін түсті. Ұлттық банк төрағасы Тимур Сүлейменовтің пікірінше, қазір сыртқы инфляция баяулап, оң динамика қалыптасқан. Оған азық-түлік нарығындағы әлемдік бағалардың төмендеуі мен орталық банктердің баға тұрақтылығын қамтамасыз ету саясаты ықпал етіп отыр. Шешім инфляциялық процестердің оң динамикасын ескере отырып қабылданды. Жылдық инфляция белсенді түрде баяулауда. Базалық инфляция мен маусымдық факторды ескермейтін инфляция көрсеткіштері тұрақтануда. Инфляциялық күтулер құбылмалығын сақтап, жоғары деңгейде қалыптасуда. Десе де кейбір тәуекелдерге назар аударған жөн, дейді Тимур Сүлейменов. Яғни әлемдегі базалық инфляцияның тұрақтылығы сауда серіктес елдер тарапынан инфляциялық қысымның артуы қалыптасқан ахуалға әсер етуі ықтимал. Национальный банк и реализовал. Сыртқы секторда да экономиканың ішінде де проинфляциялық бірқатар тәуекелдің болуына байланысты оны осы жылдың соңына дейін төмендету мүмкіндігін айтарлықтай шектейді. Сондықтан жыл соңына дейін ақша кредит саясатын жұмсарту жылдық инфляция бір мәнді деңгейге дейін, яғни кемінде 10%-ға баяулаған жағдайда қарастырылады. Ұлттық банк өкілдері басты міндет бағаның тұрақтылығын қамтамасыз ету деп отыр. Сол үшін орта мерзімді келешекте инфляцияны 5%-дық белгіленген мақсатқа жеткізуге күш салмақшы. Нұрболат Жаңабекұлы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.